Ақтөбеде бүй ұжымдары өте көптеп саналады. Шығармашылық орталарында жекелей ұйымдарды әрбір мәдениет үйлерінің құрамында кіші үлкен топтағы би топтарын көруге болады. Әрқайсысының өз бағыты бар. Түрлі облыстық, республикалық, халықаралық байқауларда топ жарып жүргендері қаншама. Мәселен, сазды мәдениет үйінің құрамындағы үлгілі шабыт би ансамблі өз атақтарын жылда қорғап отырады. Бишілер шетінен алғыр, құрамына жылда толықтырып кейде жаңалап отырады. Үйін өте қиын емес. Апалардың жақсы түсіндіргеніне байланысты тез биді үйреніп аламыз. Бір 8-9 жылдай болып қалды биге қатысқаныма. Осы биді көрдім, ашылғанын сосын қызығып, қатысқым келіп, басқа қыздармен бірге жарысқа барамыз, күшті жүлделі орындар аламыз, ел аралаймыз. Қай билер саған ұнайды? Қазақ би. Өзіміздің қазақ билеген жақсы көрем. Апалары жақсы үйретеді, тез қағып аламыз, бір күнде бір биді үйреніп аламыз. Апалардың күшті түсіндіргеніне байланысты. Болашағыңда шығармашылықпен байланыстырасың ба? Болады, байланыстырғым келеді. Осы шығармашылықты қуып, арғай дамытып, апай болып. Осы салада ма әлде қандай салада жұмсағың келеді? Осы салада. Би саласы? Фатима Мирамова секілді топтағы тағы 60 қыз бала өнер көрсетіп жүр. Мұнда 3 жастан бастап кәмелеттік жасқа толғанша өнер көрсетуге болады. Кіші және үлкен топ мүшелері үлгілі шабыт би ансамблінде қазақ биінен бастап барлық ұлттың билерін үйреніп жүр. Топқа құрамы өте үлкен болғандықтан 2 жаттықтырушы жетекшілік етеді. 2008 жылдан бері бұл ұйымда Сазды ауылының біраз өнер сүйетін жеткіншектері биге машықтанған. Облыстық международный халықаралық байқаулардың жүлдегерлері биыл 2019 жылы біз үлгілі атақты қорғасақ биыл растап шықтық. Сосын құрамда 60-ға жоқ бала бар. Біздің бағытымыз халықтық қазақша билерді дарту балаларға. 3 жастан 18 жасқа дейін балалар жұмыс жасайды. Қазіргі қанша топ болды? Кіші топ, үлкен топ, орта топ. Біз 2 мұғалім болып жұмыс жасаймыз. Қасымда Дилназ деген қыз бар, Нарымбаева Дилназ Батухан қызы. Ол осы шабыттан 5 жасынан бастап жұмыс жасап билеп келе жатқан. Қазіргі таңда Жұбановта 3-ші курс студенті хореография пәнінен. Қазақ билері болғанда қандай билерді үйретіп жүрсіздер? Қазақ биі ыңғай төк, ұлттық қордан алынған Дәурен Айбертовтың биі. Түрлі-түрлі қазақша енді жанрда. Сылқым, ерке сылқым, көктем, ерлер би, батыр қыздар. Түрлі жанрда қазақ билерін дарытып жүрміз. Үлгілі атағын биылда қорғап алған би ансамблі құрамына 5-ші балғындарды қабылдар сәтте өте мығым. Бір ай бойы келушінің би билеуге деген икемі бағдарланады. Арнайы тапсырмалар беріледі, жекелей сабақтар жүргізіледі. Алып кете алатын бала әрі қарай үлкен ұжымның құрамына өтеді. Мұндағы жетекшілер еш ерінбейді. Кейде жаңа композицияны үйренуге айға жоқ уақыт жұмсайды. Кіші топтармен жұмыс ұзаққа созылып жатады. Ансамбль жетекшісі әрбір баланың ата-анасымен де үнемі қарым-қатынаста. Ата-аналар киім, костюм жағынан қолдау көрсетіп отырады. Екеміне қараймыз. Екеміне сосын басында бір ай жаңағы дайындалуға не береміз. Бала енді бірден ашылып кетпейді. Кейбір балдар бір ашылып жүре бар, ашылатын балдар бар. Сонысына қарап енді бетін қақпауға тырысамыз баланың жалпы. 2008 жылдан бері атағы жайылған балалар бар ма? Өзін көрсеткен республика көлемінде болсын? Бар. Міне Нарымбаева Дилназ Батуханқызы түрлі конкурстардың жүлдегері. Қанапина Махаббат деген бар конкурстардың жүлдегері. Мынау қазақша билер. Қазақша билер деп айттым, ол қазақша костюмдер. Бізге костюмді енді ата-аналар өздері қамтамасыз етеді. Қиындау әрине енді, барлығын бірде қамтамасыз ету, бірде болады, бірде болмайды. Таланты бар балалардың енді кейде жетпей қалатын кездері болады. Үкіметтен анда-санда енді болып тұрады енді. Ал облыс қана емес, республика бойынша бірегей ұжым Жасұлан оркестрінің жетістіктерін саусақпен санауға келмес. Жас жеткіншектер ерекше өнерді тыңдармандарына паш етіп жүр. Биыл ғана оркестрлік құрам Көкшетау қаласында өткен Балдәурен республикалық балалар фестивалінде бас жүлдені жеңіп алды. Үлкен дәстүрлі фестивальде Жасұлан ұжымына тең келер ешкім болмапты. Жасұландықтардың өнеріне Көкшетау жұртшылығы тәнті болған. Кейін Астана қаласында өткен сайыстан бірінші орын, Алматыда өткен үрмелі аспаптар жарысында екінші
орынға табан тіреген. Үрмелі аспаптар оркестрі ұлттық және классикалық туындыларды орындайды. Өнерпаздардың басын қосқан Абыл Смайлов алғашқа әскери дайындық пәні мұғалімі. Үрмелі аспаптар оркестрі алдағы мерекеге дайындыққа кірісіп кеткен. Өнерпаздар ұжымы білім ортасынан бөлек ауылда өтетін барлық концерттік бағдарламаның негізгі қонақтары. Саксофоннан бастап кернейдің түр түрін игерген бүлдіршіндер республикалық деңгейдегі жарыстарда топ жарып жүр. Оркестр құрамында 20 шақты өнерді сүйетін бала бар. Оқушылардан құралған топ әскери әуендерді, түрлі елдердің әуендерінен құралған папорилерді нақышына келтіре орындайды, сүймелдейді. Қазақ әуендерін сүйсіне орындайды. Ап-ауыр инструменттерді игеруге балалар еш қорықпайды. Мектеп бағдарламасындағы ән сабағы бұл өрендер үшін алғашқы қадам болған. Бүлдіршіндер нотаны да 5 саусағындай жаттаған. Қазір оркестрдің әрбір мүшесі до мажордан ля минорды айыра алады. Оркестрге келгеніме 4 жыл болды. Ең басында ойнап жүрген инструментім тенор болды. Сосын тенорден альтушке көштім. Альттан соң саксофонға келдім. Саксофоннан тенор саксофонға келдім. Жалпы аспапты үйрену қиын болды ма? Жоқ, оны көп адам біле бермейді ғой енді. Оңайлау болды. Ең басында қиын деп ойладым. Қаншалықты үйрендің? Қанша жылың жұмсадың? Бір айдай кетті уақыт. Кім үйретті? Абыл ағай. Жалпы оркестр туралы айтасың ба? Жетістіктерің қандай? Ұнай ма осында жүрген? Оркестрде Астанада гран-при алдық, Алматыда екінші орын алдық. Көкшетау қаласында гран-при алдық. Ақтау қаласында бірінші орын алдық. Тағы да қандай аспаптарды? Альтушка, тенор, саксофон, сонатенор, саксофон. Негізі қиын аспаптарды меңгерген екенсің, көп адам біле бермейді ол өзіңді мақтаныштасың ба бұны білген? Не. Оркестр жетекшісі зейнет жасындағы дирижер Абыл Смайлов ұзақ жыл құқық саласында қызмет жасаған, қазір зейнет жасында. Құқық саласында абыройлы қызмет жасаған ол кейіннен Сазды ауылына келіп өнерлі балаларды жинай бастайды. Музыканы сүйетін балалардан құралған ерекше оркестр құрап шығарады. Қазақстанды аралап, талай жүлделі жарыстарда топ жарып жүр. Репертуарларын кеңейтуді ұмытпайды. Балаларға білгенін үйретіп, әскери мақсатта тәрбие беруді де ұмытпайды. Оркестр маршқа, вальсандер, қазақ классикаға қазір бет бұрып жатыр. Себебі балалар нотаны ашып, ойнай беретін деңгейге жеткен. Бір туындыға жарты сағат қана дайындылады. Қазір оркестрдің репертуарында 30-ға жоқ туынды бар. Негізінен патриоттық әндерден құралған. Сондықтан жыл сайын жоғарғы класс оқушыларының қатысуымен өтетін әскери жаттығу жиындарын музыкамен сүймелейді. Балалар оркестрі танымал болған сайын оның құрамында өнер көрсетемін деушілер қатары күн сайын артып отыр. Алайда музыкалық аспаптардың тапшылығы қолбайлау болып тұр. Ойнау деңгейі профессионалдық деп айтуға болады, себебі 5 жылдың ішінде көп деген репертуар бізде жалғыз, мысалға марш, вальстар емес, әнде орысша да бар, қазақшасы да бар, папурилер бар, көп деген, мысалы сол оркестрді құрғаннан кейін негізгі мақсатым ол ауыл балдарын осы өнерге баулытып, осын өсіріп, өндіріп, солай шығарғым келді. Бастап кезінде 10 шақты бала болды, соның қазіргі таңда 6-ауы Ахмет Жуан атындағы музыкалық колледжде білім алып жатыр. Алғашқы келесі жыл мысалға тағы да 4-еуі барады. Бірақ енді оркестрдің өзінің жаңағы деңгейі өсуі Қазақстанның көптеген қалаларында біз өз өнерімізді көрсетіп конкурстарға барып жүрміз. Алматы қаласында болды, Астана қаласында болды, Атырауда, Ақтауда, биыл жазда Балдәурен жаңа Бурабай қаласында Балдәуренде суперфинал деген конкурс сол жерден бас жүлде алып келдік. Оркестр мүшелері үрмелі аспаптардың құлағында ойнайды. Қызығушылықтары өте жоғары содан болар, барлығы музыкалық колледжде білімдерін әрі қарай жетілдіруді көздейді. Жаслан оркестрінің қатысуынсыз сазды мәдениет үйінде бірде-бір мерекелік шара өткен емес. Қазан айындағы басты мереке қарттар күнінде де ансамбль ұжымы «Отан ана Алматы Амангелді» әуендерінен шашу шашты. Концерт тамашалауға келген қариялы балалардың өнеріне риза болды. Әрбір нөмір орындалған сайын ду қол шапалақ соғылып, ризашылықтарын көрсетті.
саксофон, труба, баритон, мысалы, соның барлығы. Енді аспаптарға келсек, ол аспаптардың барлығы, ол көне ескі аспаптар, баяғы совет үкіметінен қалған әр жерден жинап алып. Енді саксофонды, мысалға, атаналар өздері алып беріп жүр. Маған саксофонды, трубанды өздері алып берді атаналар. Себебі баланың өскен деңгейін көріп, олар, балалар өздерінің жаңағы болашақта музыкамен байланыстырамыз деген ойлары бар. Соңғы сұрақ, балалардың қызығушылығы қандай? Балалардың қызығушылығы өте жоғары. Себебі жаңа айтып кеткендей, біздер балаларды үйреткеннен кейін, мысалға, бір орында отыра бермейміз біздер. Бір орында отыра берсін, балада жалғып кетуі мүмкін ғой. Сол себептен біздер қалада, мысалға, мен жаңа өзім айттым, алғашқы әскери, мен мұғалім болсам, бізде әскери бағыттағы тәрбие жұмыстарымызда біз солармен тығыз байланыстамыз. Мысалға, әуе қорғаныс әскери институтымен, қалалық, облыстық военкоматтармен тығыз байланыстамыз. Сазды мәдениет үйіндегі тағы бір болашағынан үміт көттіріп жүрген ансамбль «Домбыра Застан үйірмесі». Ерекше атау алған ансамбль қазақтың ұлттық аспабын дәріптеп жүр. Ұлттық нақышта киінген ұл-қыз сахнаға шыққанда қол соқпайтын халық жоқ. Домбыранды күмбірлете шерте жөнелгенде әдемі әуен бойға жылулық таратқандай. Балалар Желдібаевтың «Ерке сылқым» күйін ойнаймыз. Орындаймыз. Кеттік. Домбыра Дастан ансамблінің құрамы өнерлі балалардан құралған. Домбыраның құлағында өнетін балғында сазды ауылындағы қос мектептің оқушылары, сазды орта мектебі және Шәкәрім Құдайберді атындағы нөмірі 66-шы жалпы білім беретін орта мектебінің оқушылары бос уақыттарында бұл үйірмеге келіп, ұлттық аспапта күй шертіп үйренеді. Заманауи әндерді де домбыраның шегімен сүйемелдеуге тырысып бағады. Кейіннен домбыраны толықтай меңгерген соң негізгі күйлер үйретіледі. Қайыржан Біржанға домбыра ұстатуды әкесі үйретіпті. Алғыр бала кішкентай кезінен құлағына адай, балбырауын ата толғауы көріғылы күйлерін сіңіріп өскен. Кейіннен қазір өзі аталған күйлерді тарталатындай күйге жетті. Оннан аса күймен әдемі әуендерді тарталады. Кейде қызығып, жағымда әуендерді шертіп көретіні бар. Келіп, солай нота, яғни домбыра туралы үйрене бастадым. Солай қызығушылығым оянды. Қазір он шақты, оннан да көп күйлер білемін. Оның алдында қолыңа домбыра ұстап көрдің бе? Иә, көргенмін. Әкем үйде тартатын, бірақ өлеңдер деген сияқты солай ырғаққа ілесетін. Оған дейін дұрыс тарта алмайтын, Самал апайға келгеннен бері қазір мен күйлерді жақсы меңгере аламын. Қазіргі деңгейін қандай? Неше күй білесің, қанша ән тарта аласың? Мен әртүрлі әуендерді және күйлерін тарта аламын. Мысалы, 10 күй білемін, соның бірі адай балбырауын, ата толғауы, көріғылы деген сияқты әртүрлі ұлы күйлерінен бірі. Қазіргі заманауи әндердің бірі «Oh My Life» әнінде жақсы тарта аламын. Домбыра Дастан құрамында қандай байқауларға қатыстыңдар? Біз Домбыра Дастан ансамблінде біз әртүрлі жарыстарға қатыстық. Мысалы, мен ең алғашқы жарысым 5-ші сыныпта болған еді. Сол 5-ші сыныпта бір конкурсқа қатыстық. Сол конкурстан бас жүлде алғанбыз. Сол конкурста 22-ші наурыз күні болатын. Сол күні бәріміз бас жүлде алып, суретке түсіп, мектептің мақтанышы болдық.
Домбыра дастан ансамблі 2017 жылы құрылған. Басында мұнда 5 бала келіп жүрген, қазір құрамында 20-дан аса өнерлі бала бар. Сұранушылар өте көп. 1-2 ай астап аяқтамай кетіп қалатындары тағы бар. Онысына топ жетекшісі ренжімейді, өткені өнер ол кез келгеннің осына түсе бермейтін дүние. Оның үстіне киелі аспапты меңгеру оңай дүние емес. Әуенді өне бойымен түсініп тарталу да өте маңызды. Құлаққа жаққан әуенді қағып алып, домбыраға түсіріп тартып беретін тума таланттар да болады. Міне жетекшілердің іздейтін хас таланттары осылар. Шылар көп өте. Бұйыл мысалы көп. Шәкәрім Құдайберді олы атындағы жалпы, номер 66-шы жалпы білім беретін орта мектепте жұмыс жасаймын. Бұнда да, бірақ сонда енді оқушылар көп негізі. 1500-1600-дей оқушылар бар. Өнерлі оқушылар көп жалпы. Сол... Жалпы енді домбыра өзіміздің ұлттық аспабымыз, ол қанымен сіңіп келе ме балалар? Тез үйреніп кете ала ма, әлде үйренбей кететін балалар бола ма? Мен әуел баста балаларды алғанда слух, ритм, память сол тексерім бірінші балаларын. Ырғаққа деген қалай сезімін. Қазақ топырағы өнерлі жандарға толы. Өнер қуған оқушылар өте көп. Нота білмей келген балаларға алдымен мұнда қысқа курстар жүргізіледі. Кейде тіпті домбыраны жөнді қолына ұстай алмайтын балалар да келетін көрінеді. Олар алғашқы топтарда 1-2 ай көлемінде сабақтар алып жүреді. Жақсы нәтиже көрсеткендері ансамбль құрамына өтеді. Бірінші нотамен үйреніп, әуел бастан нотамен үйреніп, балалар жаттығуларды орындап, сөйтіп күйге дейін ойнап кетеді. Саға, бір композицияны үйренуге қанша уақыт кетеді? 2-3 ай көлемінде. Нотам үйренгесін әрі өзінің жаттығулары болады. Күрделі орташа буында сағасы болады, үйренетін күрделі жерлер, соны бәрін үйретем балаларға. Бірден алып кетеді. Негізі слухы бар балалар бірден алып кетеді. Енді ансамбль болғандықтан топта үйретесі ба, әлде жекелейді үйретесі ба? Жекелейді үйретем. Жекелейді балаларды үйренеді, әрқайсына жеке күй беріледі. Сосын кіші топтарым бар, қазір жоғарғы топ 4-ші класстан балалар биыл келіп жатыр маған. Балаларды үйретіп жатырмын, 10 шақты балалар бар. Сазды мәдениет үйінің іргетасы 1990 жылы қаланған. Ескі ғимарат 2008 жылы толықтай қайта жөнделуден өткен. Қазір нысанның іші сырты көз тартарлық. Тал теректер отырғызылып, айналасы тап-тайнақтай жиналған. Сенбіліктер жиі өткізіліп тұрады. Күз мезгілінде ағаштардан жапырақ түсіп жатқанын көрмейсің. Нағыз мәдениет ошағының келбетін беріп тұр. Мәдениет үйінде 9-20 тегін жұмыс жасайды. 150 тәрбиеленушісі бар. Сазды ауылының барлық баласын өнерге баулып отыр. Домбыра, бир, үйірмелеріне келуші жастар өте көп. Вокалдық жанрда ән салатындары бар. Бізді ауылында үлкен мерекелік шара өтуде. Бірінші қазан қарттар күніне орай ауылымыздың асылда қазыналы қарттарын бүгін мерекелік шарамен құттықтап, Астана ауданы әкімшілігінің атынан марапаттар ұсынылып, және ауылымыздың ақсақалдарын денсаулығына байланысты үйлеріне барып құттықтап, сый сияпаттар беріп, осындай үлкен игі іс-шара жасап жатырған жайымыз бар. Осы іс-шараға сазды мәдениет үйіндегі барлық балалардан құрылған Жасұлан үрмелі аспаптар оркестрі қонақтарымызды әсем әуенімен қошеметтеп қарсы алып жатса, шабыт би ансамблі мерекелік шарамызды әсем де әдемі билерімен ашып, өз өнерлерін ауылымыздың асыл қарттарына тарту етуде. Сонымен қатар домбыра дастан үйірмесі де асыл қарттарымызға және ауылымыздың барлық мәдени шараларына қатысып, үлкен додаларда бақ сынап жүрген жас шәкірттер. Қаланың іргесіндегі Сазды ауылының әлеуетті күннен күнге өсіп келеді. Кішкентай тұрғындары өнерге жақын. Оған мәдениет ошағының бірден бір септік етуі әсер етіп отыр. Сондықтан болар елді мекенде мәдени шаралар жиі өткізіліп тұрады. Жас өнерпаздар әрбір мерекенің жоғары деңгейде өтуіне мұрындық болады. Жас өскіннің өнерге жақын болуы әрине жүректерді қуантады. Балалар әрбір мерекеге ерекше дайындалады. Қазан айында әсіресе қариялар мерекесіне арналған салтанатты кеште барлық өнер ұжымдары әдемі нөмірлерін ұсынды.
жаңа туындылар мен қарттарды қуантты. Ұстаздар мерегесіне 9 ұжым 2 сағатқа созылған нөмірін дайындап келген. Ән мен жырдан шашу шашылып, заманауи билерін көпшіліктің назарына ұсынды. Қазіргі таңда 2022 жылы Қазан айында Домбыра Дастан ансамблі, Жаслан Үрмел аспаптар оркестрі халықтық атағын қорғауға дайындалып жатыр. 2019 жылы Шабыт би үйірмесі өзінің халықтық атағын қорғаған болатын 60-қа тарта шәкірттері бар. Үлкен додаларға қатысып, үлкен шараларда биік белсенді орындарды жеңіп алып жүр. Ұлағатты ұстаздар ауылымыздың үлкен мақтаныштары деп айтуға болады. Ниязбековтер отбасылық ансамблі 10 баланы тәрбиелеп, өзімен бірге үлкен жетістіктерге жеткізіп жүр. Қазіргі таңда балаларды өнерге баулып, өнер саласына оқуға түсіріп, ары қарай жетістіктерге жетуге тәрбиелеуде. Сонымен қатар мәдениет үйінде екінші қабатында 2008 жылдан бастап Ақтөбе қаласы әкімінің қаулысымен номері 10-шы модельді кітапхана орналасқан. Сазды мәдениет үйіндегі мерекелік кештер мұнымен аяқталмақ емес. Әрбір күнтізбедегі мерекелік күндер өнерлі топтардың дайындаған концерттік кештерімен өткізіледі. Мәдениет үйіндегі әрбір кешті тамашалауға тұрғындар көп жиналады. Мереке күндері мұнда концерт өтетініне жұртшылық үйреніп ақ қалған.